Қайырлы күн, білім алушы жас достар. Бүгін сіздермен өтетін сабағымыздың тақырыбы Семей полигонының зардаптары деп аталады. Бүгінгі сабақтағы мақсатымыз мәтінде көтерілген автор мен оқырманның қарым-қатынасын ескере отырып, талқылау сұрақтарын құрастыру және сыни тұрғыда бағалау. Оқушылар, сабағымызға ой түрткі жасау мақсатында төмендегідей ашық сұрақтарға жауап берулеріңізді сұраймын. Полигон сөзінің шығу тарихы жайында не білесіздер? Семей өңірі неліктен экологиясы нашар аймаққа жатады? Суреттен қандай ой түйесіздер? Дүние жүзінде тағы да қандай ірі қатерлі полигондарды білесіздер? Жақсы оқушылар, осы сұрақтардың төңірегінде толығырақ ақпарат білу үшін назарларыңызды келесі мәтінге аударғым келеді. Оқушылар, мәтінді менімен бірге ілесе оқи отырып, мәтінде көтерілген негізгі ақпарат көздерін анықтап көрейік. Семей ядролық полигонындағы сынақтардың жалпы саны 456. Ядролық және термоядролық жарылысты құрады. Олардың 116-сы ашық болды. Яғни жер бетінде немесе әуе кеңістігінде жасалды. Семей полигонында әуеде және жер бетінде өткізілетін сынақтардың ядролық зарядтарының жалпы қуаты 1945 жылы Хиросимаға тасталған атом бомбасының қуатынан 2,5 мың есе көп болды. Ядролық жарылыстар туралы халыққа 1953 жылдан бастап қана ескертіле бастады. Адамдар мен малды радиоактивті заттардың таралу аймағынан уақытша көшіру, оларды қарабайыр қорғаныш нысандарына, орларға жасыру көзделді. Алайда, жарылыстан кейін адамдар радиациядан уланған жерлердегі өз үйлеріне оралып отырды. 1989 жылдың ақпанында Семейдегі атом полигонын жабу үшін Невада-Семей қозғалысының алғашқы митингісі өткізілді. Оны белгілі қоғам қайраткер ақын Олжас Сүлейменов басқарды. Сол жылдың 6 тамызында Семей облысының Қарауыл ауылында ядролық қаруды сынауға мораторий жасалу жөнінде КСРО және ақш президенттері үндеу жариялады. Сол уақытқа дейін үнсіз келген халық бір дауыстан ядролық қаруға жол жоқ, сынақтар тоқтатылсын деп мәлімдеді. Ядролық сынақтардың қатері жөнінде барлық бұқаралық ақпарат құралдарында, теледидарлар мен газеттерде әңгіме бола бастады. Радиациялық сәулелердің зардаптары жайлы дәрігерлер мен ғалымдардың ашық әңгімеге қозғауға батылдары жетті. Бұқараның қысымымен Семей полигонындағы сынақтар саны азайып, соңында КСРО үкіметі ядролық қаруды сынауға тыйым салу, мораторий жасау туралы шешім шығарды. 1991 жылдың 29 тамызында Семей ядролық полигоны жабылып, 1992 жылдың мамырында оның базасында Курчатов қаласындағы ұлттық ядролық орталық құрылды. Денсаулық сақтау министрлігінің 2012 жылғы бұйрығы бойынша зардап шегушілердің тізімі жасалды. Бүгінге дейін полигоннан зардап шеккен 260 мың адам тізімге енген. Басқа қалалар мен облыстарға көшіп кеткен Семей өңірінің бұрынғы тұрғындары есепке алынып бітпеген. Демек, Семей полигонының зардабы қазақ жерін әлі де кезіп жүр. Оқушылар, жоғарыда берілген мәтін мазмұны бойынша тест сұрақтарына бірге жауап беріп көрейік. Бірінші сұрақ: мәтін қай стильде жазылған? Екінші сұрақ: мәтіннің жанрын анықтаңыз. Үшінші сұрақ: Семей ядролық полигонының саны туралы нешінші азат жолда берілген? Төртінші сұрақ: Невада-Семей қозғалысының алғашқы митингісі қай жылы ұйымдастырылды? Бесінші сұрақ: Невада-Семей қозғалысын жабу туралы шешім мәтіннің нешінші бөлімінде айтылады? Алтыншы сұрақ: Невада-Семей қозғалысын кім басқарды? Оқушылар, сабағымыздың ой таразы айдарында мәтінді негізге ала отырып, сыни пікір жазып көрейікші. Оқушылар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау саламатта болыңыздар.